достар, сіздермен бүгін мен Раяна, мен Алия. Және де бүгін біз тарихи құдықтарды зерттеуге бара жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Аспан астындағы мұражай деп айтып кеттік қой. Сол мұражайдың күшті жеріне келдік. Қызатын да осындай Шақпақ ата. Ауырлады ма? Алия, көмектес қасына. Тартатын кезде екеу деп жатыр. Осы бәрі екеу дейді, күшті дос болың екеу. Ал көрейік, не қандай суалар екен. Босат. Суы тәп-тәп. Мына емдік қасиетінің бар себебі бойында күміс көп мына. Күміс көп болғасын ана адамға емдік қасиеті көп болады да, күміс деген жағы. Ішің піссін ба деп. Қасиетті болып Россияның адамдары жүргенде, мына құдықты суретке түсіргенде, мына құдықта әлемет сәуле шашып тұрғанда, бұл құдіретті жер екенін біліп, Россияда өлді, біз Россияға қарақтық қой. Сол уақытта мына жерге Россияның көзі түскен екен. Осы құдық осы жақты біз мекендейміз деп. Содан бұл уже соларын етіп бастағанда, мына құдықтың суы тартылып кеткен. Біраз уақыт күтіп отырады. Сосын су шықпағаннан кейін олар кетіп қалады. Одан кетіп қалғаннан кейін барып ол су қайтадан шығады да. Осы судың құдіреті өте күшті. Бұл мына Сұлтанов атаның суының құрамында 85% жеті, почти 86% күмістің құрамы. Біздің құдықтарды аралағанымыз өте әдемі жерлерге барып көрдік, және де ол өте қызықты әрі пайдалы болды. Және де біз құдықтарды зерттеп, оларды зерттедік, және де сіздерді де осылай құдықтарды зерттеуге шақырамыз. Құдықтар өте қатты ұнаған.